Шымкентте қаланың қақ ортасында қарумен жүрген азамат ұсталды. Шілде айының 17-сі күні Шығыс Мөлтек ауданында қоғамдық тәртіпті бақылап жүрген 65-06 ұлттық ұланының сарбаздары суық қаруланған қос бірдей жігітті құрықтады. Бүгінде күдікті азаматтар тергеп тексерілуде. Оқиғаның мән-жайы алдағы бейнематериалда. Ұлттық ұлан жауынгерлері қоғамдық тәртіпті қадағалауда қашанда қырағы екендіктерін көрсетті. Түнгі сағат 11-лер шамасында белгіленген бағыт бойынша өз қызметтерін атқарып жүрген ефрейтор Арынов пен Ерачин және қатардағы Дүйсенбаев есімді сарбаздар кенет Макар тапаншасының оқталған дауысын естиді. Сол сәтте екі жігіттің қараңғы жерде күдікті әрекет жасап тұрғандарын байқап жедел іске кіріскен. 19 жастағы жауынгерлер бастарын қатерге тігіп екі азаматты қарусыздандыруға тырысқан. Алайда өздерін полиция қызметкері деп жалған құжатпен таныстырған күдіктілер қарсылық танытып оларды атпақшы болады. Осы сәтте жауынгерлер әлгі сабаздармен арпалысып, жетоқпен оқталған Макар тапаншасын тартып алғандарын айтады. Біз барған кезде адамдар отыратын, бір адам отқан, біз айттық, суық қару бар ма деп. Суық қару бізде жоқ деді. Сосын документін сұрадық оның, өз документін. Документін шығар кезде полиция қызметкерінде жұмыс істейтін левый документ болды. Біз левый қолды өзі қолдан жасалған, өзі принтерден шығарып интернетте басылған болатын. Қару өз арқасына тығып қойған, мен байқамаппын. Ол кезде мен қаруымызды патрульдердің арқасында бәріміз бірге ұстап алдық оны. Менің өз екі патрульіме көп-көп рахмет айтамын. Осы ретте жедел топты шақырып, қос бірдей күдіктіні құзырлы органдарға тапсырған. Бүгінде тергеп-тексеру жұмыстары жүргізілуде. Капитан Саят Серікханұлының айтуынша, басын қатерге тігіп қасқағым сәтте қарусыздандырған үш бірдей сарбаздар Арыс қаласындағы төтенше жағдай кезінде де ерліктің ерен үлгісін көрсетті дейді. Жалпы біздің Шымкент қаласының көшесінде бұндай жайттар кездесе бермейді. Өте сирек кездесетін жағдай. Сондықтан да бұл сарбаздардың еңбегі өте зор деп ойлаймын. Бұл сарбаздар жалпы Арыс қаласында да өзінің жеке үлгілерін көрсетті. Анаға жоғалып кеткен адамдарды табу сол жағынан мысалы өте жақсы көзге түскен сарбаздар. Ерлік жасау ердің ісі. Отан алдындағы борышын адалдықпен атқарып, халыққа қашанда қызмет ету әрбір ер азаматтың парызы. Мақсат Тоқсанбай, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.